қытайдағы жиын аяқталған мезгілде жапонияда үлкен жетілік елдерінің саммиті басталды Хиросимағы, Ақыш ақш Британия, канада франция германия мен италия мемлекеттерінің басшылары елді. еуропалық одақ жетекшілері осында жетілік бұл жолы біраз шиеленісті мәселелерді талқылайтыны анық ал ол қандай мәселелер шартарап байдарында ернат мелісұлынан білейік кеш бүгін саммиттің бірінші күні негізінен үлкен жетілік әлемде экономикасы ілгері дамыған елдердің басын қосатын бейресми топ соңғы 40 жылда олардың ғаламдық экономикадағы жиынтық үлесі елу пайыздан отыз пайызға кеміген бірақ сонда да g жеті жаһандық мәселелерді шешуде саяси салмағы басым ұйым ретінде қабылданады бүгіннен бастап олар экономика саясат қауіпсіздік және климаттың өзгеруі сияқты ғаламдық мәселелерді қызу талқылауға кірісіп кетті биыл маңызды тақырыптардың қатарына жасанды интеллекті де қосылған бұл туралы бірер сәттен кейін айтамын Әлемді көшбасшылардың кездесетін орны мен форматы өзгере береді бірақ қордаланған мәселелер сол беті қалады үлкен жетілік саммитінде қытайдың өсіп бара жатқан ықпалы халықаралық санкциялар қабылдау және түрлі ғаламдық сын қатерлер талқыланып жатыр саммитте хирасимада өтуінің өзіндік мәні бар ядролық бомбыдан алғаш зардап шеккен ел ретінде жапония осылайша әлемге жаппай қырып жоятын қарудан құтылу керектігін жеткізгісі келетіндей жиынға келгендер арнайы саябаққа сая барып 1945- жылғы атом шабуылынан құрбан болғандардың рухына тағзым етіп ағаш отырғызды ақш президенті джо байден жапония премьер министрі фумио кисида германия канцлері Олаф шольц сияқты әккі саясаткерлерден басқа бұл басқосуға британия премьері риши сунак пен италия үкіметінің жетекшісі Джорджа мелони алғаш рет қатысып отыр іс шараға бразилия австралия вьетнам үндістан оңтүстік корея басшылары да шақырылған қазір әлемге климат дағдарысы пандемия және кейбір елдердегі қарулы қақтығыстар сияқты көптеген сын қатер қауіп төндіріп тұр бүкіл адамзатқа ортақ құндылықтарды ту еткен үлкен жетілік халықаралық қауымдастықтың алдында тұрған маңызды мәселелерге тиімді ықпал етіп бейбітшілікке бастауы керек дәл саммит басталған күні жергілікті белсенділер бас көтерді наразы топ ғаламдық маңызы бар жиынның өтуіне қарсылық білдірді олар мұндай кездесулер аймақтағы геосаяси шиеленісті керісінше ушықтырады деп Бұлардың атын бомбасы тасталған хиросимада неге бас қосқанын мүлде түсіне алар емеспін осындай көзбояушылықтың негерегі бар соғысқа үзілді кезілді қарсымын ядролық қару дегенен бір жола арылу керек мына саммит түк токио қауіпсіздік мәселесін өте жеті бақылау қалған, сақтық шараларына 24 төрт мыңға полиция тартылған бұл осыдан жеті жыл бұрын жапонның мие префектурасында өткен үлкен жетілік саммитіндегі қауіпсіздік қызметкерлерінің санынан бір адамға артық еуропалық кеңес төріғасы Шарл Мишел қытаймен қарым қатынасты ұшықтырмауымыз керек деп есептейді оның ойынша еуроодақ бейжіңмен тұрақты және сындарлы ынтымақтастық құруға мүдделі We again, state. біз сауда байланысқа сергек қарауымыз керек қытаймен біргіп шешетін мәселе жетіп артылады мысалы климат өзгерісі табиғи ресурстар мен биологиялық тіршілікті сақтау және тұрақты даму халықаралық қауымдастықта маңызды өлге е, әрі алып экономикасы бар қытайға да артылатын жауапкершілік жүгі өте ауыр саммиттің алғашқы күнінде канада мен франция басшылары екі жақты кездесу өткізі білгерді. олар ғаламдық мәселелерді ғана емес сондай жасанды интеллектітің де маңызын да ортаға салды үлкен жетілік көшбасшылары түзген күн тәртібі қазір жаһанда болып жатқан өзекті мәселелердің бәрін қамтып отыр деп ойлаймын біз жаңағына ғана климаттың өзгеруінің теріс салдарын толқыладық. жасанды интеллектіден туындайтын түйіт күлдерге төтеп беру үшінде күш біріктіруіміз керек осы мақсатта бірнеше бастама мен қордың негізін қаламақпыз осы саммиттің қарсаңында жапония мен ұлыбритания премьер министрлері Хиросима келісім шарты деген тарихи құжатқа қол қойды осы мәміленің негізінде қорғаныс сауда ғылым және технология бойынша ынтымақтастықты тереңдету көзделген сондай ақ жапондар мен британиялықтар ашық ғарыш пен кеңістікті игеру тәжірибесін бөліспек ең маңызды тармағы 2025 британияның әскери ұшақ тасымалдайтын кемелері үнді тынық мұхиты аймағына келеді And I look to building... біз жапониямен арадағы ынтымақтастықты одан сайын дамыту үшін хиросима келісім шартына қол қойдық біздің ұстанатын құндылықтарымыз ортақ хиросима жеріне табанымыздың тигеніне дән ризамын біздің бұл қалада болғанымыз сіздер үшінде де маңызды жақсы білемін саясаткерлер ғаламдық мәселелерді қызу талқылап жатқанда жапондарға тән шай беру рәсімі өтті оған негізінен германия канцлерінің жұбайы брита эрнест ақштың бірінші ледиі джилл байден мен британиялық премьердің жары үнді сәнгері Сен Ақшата мурти сияқты бірінші ханымдар қатысты бірақ арасында бір ер адам да болды ол еурокомиссия төрайымы урсула фондерлейннің күйеуі профессор кардиолог хайко мырза әрине бұл саммит құр ас ішіп аяқ босатумен өтпеу керек сарапшылар үлкен жетіл көшбасшылары қазіргіде геосаяси жағдай ұшқан шақта ядролық қаруды қолдануға мүлде болмайтын бір жақты етуі тиіс деп Біз ядролық қарусыздану және жаппай қырып жоятын қару жараққа бақылау жасауды күн тәртібінен алып шақ қалған қауіпті жағдайларға да куә болғанбыз Сонықтан осы мәселеге қатысты нақты ұстаным анық айтылуы тиіс ядролық қарудың әлемге төндірген қауіпін біржолата сейілту қажет бұл саммит осы іске жасалған алғашқы қадам болады деп сенеміз биылғы саммитке сегіз ел бақылаушы ретінде шақырылды арасында үндістан мен вьетнам бар жапон премьер министр үлкен жетілік үлкен жиырмалықтың арасында тығыз байланыс орнату қажет деп мәлімдеді бұл өз кезегінде дамушы елдер бетпе бет келіп отырған қиындықтарды еңсеруге мүмкіндік береттеген үміт бар Аталға мәселелер қатарында азық түлік пен энергетикалық отының бағасы ғаламдық қауіпсіздік тұрақты даму мен денсаулықты сақта өткір тұр саммит бүгін ғана басталды ол әлі үш күнге созылады сондықтан жиынның түпкілікті нәтижесі алдағы жексембіде белгілі болмақ бұл апта саяси оқиғаға толы үлкен жетіліктен басқа кәзір қытайдың сиань қаласында орталық азия қытай саммиті ал сауд арабиясының жидда шақарында араб елдер лигасының кездесі өтіп жатыр бұл басқосуда сирия 2011 жылдан кейін алғаш рет төбе көрсетті осы үш бірдей жиынның қордынысы бойынша телеарнамыздың алдағы жаңалықтарында айтылады бүгінге мендегі бар осы әлия сөз тізгіні өзіңізде иә сонау жапония елінде басталған үлкен жетілік елдерінің саммитінде талқыланатын мәселеге жылу жасаған әріптесім ернат мелісұлы болатын ернат сізге көп рахмет